Ресми деректерге сүйенсек, Қазақстанда отбасын құрғандардың саны артып келеді екен. Әрине, бұл естіген жанды қуантады. Ал сол үйленгендердің 3 жылдан кейін 40% ажырасып кетеді деген ақпаратшы. Ашылған көңілді қара бұлт торлағандай болады. Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермен. Бүгінде үйлену оңай деп, үй бола алмай сансырап, ең оңай жол ажырасу деп шешім қабылдап, осына үндеттің құрбаны болып жатқан жандардың саны қоғамымызда артып келеді. Арнайы репортажымызда осы тақырып төңірегінде сыр шертпекпіз. Ажырасу бүгінде үлкен қоғамдық дертке айналып бара жатқан мәселе. Себебі отан отбасынан басталады деген қазақ қоғамына бұл әлде қайда жат дүние. Бабаларымыз ажырасу тұрмақ, күйеуі қайтыс болып жесір қалған әйелдің өзін жайдан жай төркініне жібере салмаған. Әйелдің күйеуінен ажырап, балаларын жетелеп, әке шешесінің шаңырағына қайта келуі дәстүрімізде әсте болмаған құбылыс. Ол ар-ұятқа келіп тірелетін сорақы нәрсе болып есептелген. Ал бүгінде сол сарын келмеске кетіп бара жатқандай көрінеді. Алдымен мына Қазақстан Республикасының Ұлттық экономика министрлігі статистика комитетінің мәліметтеріне қарайық. 2010 жылы 146443, 2011 жылы 160494, 2012 жылы 164681, 2013 жылы 168417, 2014 жылы 159328, 2015 жылы 148769 неке тіркеуге алынған. Ажырасқан отбасыларға қатысты статистикаға келер болсақ, 2010 жылы 41617, 2011 жылы 44862, 2012 жылы 48513, 2013 жылы 51482, 2014 жылы 52673, 2015 жылы 53293 жұп ажырасқан екен. Байқағанымыздай, әр жыл өткен сайын отбасын құрғандар саны артып келеді. Ажырасқандардың саны да одан қалайын деп тұрған жоқ. Тіпті соңғы жылдары көбейе түскен сыңайлы. Неке бұзу проблемасы ол мемлекеттің және қоғамның өте өзекті проблемаларының бірі болып саналады. Статистикаға қарасақ, 2015 жылы республика бойынша 148378 неке тіркелген. Ал 53000 адам некесін бұзған. Оның ішінде 15 жыл бұрын некеге тұрған азаматтар бар, 20 жылдың аржағында некесін қиған азаматтар бар. Ахат бөлімінің мамандарының айтуынша, ажырасушылардың тіркелген жас мөлшері 23 пен 60 жас аралығын қамтиды екен. Олардың ішінде үйленгеніне 2 апта толмай жатып, неке бұзатын жастар мен жасы егде тартқан кісілер де бар. Жастар арасында ол ең біріншісі өмірге дайындық болмағандықтарынан. Екінші мәселе ол өз мәселелерін өздері шешу, ата-аналарын қатыстырмай, үй шаруашылығына көбінесе дайын болмайтындықтарынан, өзара бір-бірін түсінбей, көбінесе сол үй шаруашылығынан шығатын шығар деп ойлаймын. 50 жастан асқан кісілер де, 60 жастан асқан кісілер де келіп жатады некесін бұзуға. Ол көбінесе мынау қоғамда болып жатқан әлеуметтік өзгерістерге байланысты шығар деп ойлаймын. Көңілімізге кірбің ұялататын тағы бір жайт, бүгінде қоғамның дәл осы ажырасу мәселесіне бейжай қарап жататыны. Әрине, біз көпке топырақ шашудан аулақпыз. Ұлтқа жанашыр азаматтарымыз мен тұлғаларымызда баршылық. Дей тұрған менде, ел ішінде ажырасқандарға қалыпты нәрсе ғой, деп қарайтындар да пайда болып келеді. Күйеуден қайтқан әйел, әйелін жіберген еркек, ел алдында еш шімірікпестен сайраңдап шығып, басқаларға өз ісін үлгі еткісі келетіндері де байқалмай жатқан жоқ. Еліміздегі некелердің көп бұзылуы халықтың демографиялық ахуалын да төмендетеді. Үйленейік, үй болайық, ұлт санын көбейтейік деген ниетке бұл үндет айтарлықтай өз залалын тигізеді. Бұл ұлт үшін үлкен трагедия. Онсыз да біз аз қазақпыз, демографиялық жағын жастарға артып, солардан үміт күтіп отырғанда, үш жылда әрбір үйленген жылдың 40% ажырап жататын болса, ол енді ұлт үшін трагедия. Бүгінде батыстың батпақтай былшылдаған кереғар дүниесі қоғамды лайлы сеңімен соғып келеді.
бұл үрдіс күшеймесе, келешекте бәсеңдейтін түрі жоқ. Ол европалық мәдениеттің барлығы да ол қазаққа жараса бермейді. Себебі қазақтың түрі ғана емес. Ол психологиясы басқаша. Біздің дініміз, діліміз басқа. Ал діні басқа ұлтқа, басқа діндегі, басқа тілдегі мәдениетті жапсыра беру, ол көп жағдайда дұрыс емес. Бізді Алла Тағала мұсылман қып жаратты. Есі қазақ мұсылманның баласы әр жүрген жерде Алласынан қорқып, Құдай салып берген сара жолмен шариғаттың шеңберінде Құран менен өмір өрбіту керек. Қоғамда ажырасудың көбеюінің негізгі себептерінің бірі имандылықтың әлсіреуі. Ұлттық сана құнының төмендеуі. Себебі асыл дініміз исламда да, ата дәстүрімізде де отбасының ойрандалуын үлкен қасірет ретінде түсіндіріледі. Ажырасқаннан кім не ұтады? Шаттанған шайтан ортаға пайда болады. Ажырасқаннан тірі жетім бала өмірге келеді. Араздасқан құда-құдағилар пайда болады. Құлазыған күйеу қатын баласынан айырылып, басын қасып жүреді. Күйеуінен айырылған тірі жесір мұңайып қайғырып жүреді. Бұл жастардың ажырасуы екі жаққа бірдей деп қарағанның өзінде ұлға да қызға да деп. Мен көпшілік жағын қыздарға басымдық берер едім. Себебі мына соңғы уақытта бізде қыздарды тұрмыс құрудың алдындағы ата-анасы тарапынан, мектеп тарапынан, жоғарғы оқу орында оқып жүрген кездегі орта тарапынан, психологиялық жағынан жаңадан баратын, тұрмыс құратын, қосылатын ортасына дайындау жағы әлсіз. Ұлағатты ұстаз Күләш Ахметованың айтуынша, бұл әлсіздік ата-ана тәрбиесіне тікелей байланысты екен. Рухани тәрбиеден гөрі материалды тәуелділікке бой алдырған ана мен әке өз баласының болашағына өз қолымен балта шабатын көрінеді. Мынау әрқайсысы тұрмысқа шыққанға дейін сол тұрмыс құратын жігітті ғана өзіне меншіктеп алады. Қыздардың үлкен жіберетін қателігі осында. Оның өзінің ортасы мен ата-анасы мен үлкен бір қауымға, ортаға, өзге семьяға баратын есепке ала бермейді. Ал ол семья, ол отбасы деген сөз үйленгенге дейінгі жігітті жігіттің өзін ғана көреді де, соны ғана меншіктейді де, ал ол отбасының, баратын отбасының өзінің тарихы, өзінің әдебі, өзінің мәдениеті, өзінің қалыптасқан дәстүрі бар екендігін есептемейді. Ажырасу секілді үлкен қиындықтар кез келген кішкентай оңай айтылатын сөздер мен істерден пайда болады. Мысалы, анасының ішіме сыйған бала сыртыма да сияды деуі, әкенің баласының кереғар теріс әрекеттерін көріп біле тұра, соны қолдап, соған күш беруі. Ең бастысы осыны түзеу керек. Бұл қоғам көрінісінен туындаған пікір. Қазақ дәстүрінің озығы да, тозығы да бар. Сондай-ақ ұлттың ұлылығын сақтап қалатын салтымызды да бүгінгі таңда қайта жаңғыртып, солардан тағылым алғанымыз дұрыс секілді. Бұрын біздің ата-бабаларымыз, әжелеріміз тұрмысқа шыққаннан кейін өзінің тұңғышын дүниеге алып кеп, ол алып келген тұңғышы 5 жасқа келгенге дейін төркініне бармаған. 5-6 жылдан кейін төркініне келген қызды тек қана бір отбасы емес, ағайын туыстары ғана емес, бүкіл сол ауыл бол қадірлеп, қасиеттеп, құрметтеп, қонақ етіп, еліне кәдімгі үлкен құрметпен, сый сияпатпен аттандыратын болған. Міне бұл тектіліктің көрінісі десе қателеспеспіз. Себебі тектілік қадірлілікке, қадірлі болу жақсы өмір сүруге жол ашады емес пе? Ал бүгінгінің жайы қалай? Ал бүгінгі қыздарымызда көп жағдайда тұрмысқа шығып, ақ босағаны аттап, аяқ киімін шешпес, үлгермей жатқан тұста мамалары звондап жатады. Доча, как твои дела? Я тебе представляю. Ну, доча, қайтесің енді? Кішкене шыда деп жатады. Ол неден шыдайды? Ол алдында ақ келінді күтіп отыр, ақ босағасын, ақ шымылдығын құрып. Қандай келін келеді? Үлкен үмітпен күтіп отыр. Бір әулет, бүкіл ел, жұрт қанша миллиондаған ақшаға шығындалып той жасайын деп.
Ал ол неге шыдау керек? Міне, кейбір аналардың, әсіресе мына орыс тілді аналардың осындай шыда, подожди, мен сені жаным ашиды деген сөздері ол қызының көңілін босатады және артында ертең қайтып келсем, құрметпен мені қарсы алады деген сенім тұрады. Ал көп жағдайда бұл біздің ата-аналарға байланысты екендігін көрсетеді бұл. Осындайда бабаларымыздың тастай батып судайсың, өзімнен хабар болмай төркініңе келме деген ұлағатты сөздерін аңсағандай боласың. Біз барлық кінәні ата-анаға аударып қоюдан аулақпыз әрине. Бірін-бірі өздері тауып, бас құрауды жоспарлаған жастар шаңырақтың шайқалып, отбасының ойрандалуына өздері бірінші кінәлі. Ажырасуға алып келетін негізгі жолдардың бірі ерлі-зайыптылардың бір-бірімен кінәласуы. Кінәласу бар жерде татуласу болмайды. Кез келген кінәласу өкпеге, өкпенің арты ренжісуге, ажырасуға алып барады. Пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саллаллаһу алейхи вассалам айтады: "Егер сенің алған әйелің саған кейбір мінезі ұнамай жатса, онда басқа жақсы мінездерін есің ал. Жаман мінезін барынша тәрбиелеуге тырыс" дейді. Себебі біз идеальный бір барлығы толыққан тұлға таба алмаймыз. Адам болғаннан кейін бәрінде кемшілік болады. Кемшіліксіз ол тек қана бір Алла. Алладан басқасының бәрінде кемшілік болады. Сондықтан адам бір-бірінің кемшілігін, қазақ айтады ғой, жақсысын асырып, жаманын жасырып жүрсе, сонда ғана олар бақытты жанұя болады. Сонда ғана олар Алла Тағаланың разылығына бөленеді. Ал Құдай разы болған жас жұбайлар, яғни күйеуі разы болған әйел жәннатқа кіреді дейді. Бүгінде тұрмыстың қиыншылығынан, отбасылық өмірдің ауыртпашылығынан, ажырасып кетуден қауіптеніп жүрген жастар да көбейіп барады. Жалпы отбасын құру, сонымен қатар жанұялық мәселелерге байланысты көпшіліктің пікірін білу мақсатында шағын сауалнама жүргізген едік. Қазақта айтады ғой, үй болу үйлену оңай, үй болу қиын деп. Арғы жағын ойламайтын сияқты. Сондықтан ойланып, ақыл тоқтатып, содан кейін ғана үйлену керек, мына махаббатты босқа желігіп, солай үйленбеу керек сияқты. Егер адам екі жақ бір-бірін тілін тауып, жаңағыдай жақсы қарым-қатынаста болып жатса, ол әрине ары қарай жақсы тұрып кете алады. Ал егер бір-бірінің тілін таппай, жастықпен, жаңағыдай жас үйленіп, жастықпен ондай жағдай болатын болса, ол басқаша әңгіме болады да. Адамның өзіне де байланысты деп ойлаймын енді. Екі қошқардың басы бір бас қазанға сыймайды деген сияқты. Егер ерке сосын екеуінің сөздері бір жерден шықпайды да, ой, ажырасып саламыз деп ажырасып кете береді. Ал мысалы енелер, кейде әпкелері араласады екен мысалы, ол негізі араласпау керек қой екеуіне. Екеуің үйлендің, таптың, бір-біріңді ұнаттың, енді екеуің ары қарай шешіңдер, қайта екеуінің жақсы сөздерін бір-бірін айтып, бір-бірін не оқ қою керек қой. Сенің жақсы сөзін ана айтады, ана айтады сөзін, екеуі өзі әрең тұрған екі жас, сосын бір-біріне кете береді. Соны екі жақ жақсы ақылдарын айтып, екі үлкендер қайта қосып, сол 5 жылдың ішінде ажыраспаса, ары қарай жақсы кете береді. Жоқ, мен ата-анамды ойлап, ерте бір шамам келсе, ерте үйленемін ғой деймін. Ата-анаңызға ұнайтын, өзіңізге ата-анаңызға қарайтын, өзіңізге ұнайтын иә, әрине. Ондай қыздар табылды ма? Әрине, бар. Қиын бірақ табылғанда бізде. Бар бірақ. Кім жақсы өмір сүруді қаламайды дейсіз? Отбасын құрып, шаңырақ көтеруге ниет еткен жастар ажырасамыз деп үйленбейді ғой. Бірақ өкінішке қарай, осынау зауал жастардың алдынан күтіп алуда. Шындығында ажырасудың алдын алуымыз керек біз. Ағайын туыс болып, ел жұрт болып. Әй, өздері білсін. Екі жастар ғой, олар ақылды, олар өздері біледі, өздері шешеді. Жастардың өміріне араласпаймыз деу үлкен қателік. Сондықтан мүмкінше жастардың өміріне араласып, барынша шыжбыз болып жан дүниемен олардың шайқалайын деп тұрған шаңырағын шайқалтпай дұрыстап сақтап қалу, қорғау ол әр мұсылманның міндеті болу керек. Қай заманда болмасын, рухани болмысы әлсіреген қоғам құрдымға кетеді. Рухани құндылықтарды материалдық байлыққа айырбастау үлкен қателік. Оған бәріміз де куәміз. Таразының екі басын тең ұстап отыру керек. Ал рухани байлық дегеніміз сан ғасырлардан бері ұрпақтан ұрпаққа жалғасын тауып келе жатқан ұлттық құндылықтарымыз, дәстүрлі ұлттық санамыз, дініміз, діліміз.
сондықтан заманға сай ұлттық салт-дәстүрімізді жаңғыртып, имандылығымызды күшейтіп, ұлттық сананы қайта жаңғырту керек. Ең бақытты отбасы қандай болу керек? Аллаға жағатын азаны болса, ағайынға жағатын қазаны болса, еркегі елдің ғажабы болса, әйелдің ашық ажары болса, ұрыс керіске орын табылмай, Құранмен ғана тазарып алса, біріне бірі бәйек боп тұрса, білдіріп алған жазалы жанша. Ибалы жастар үй болса ғана қапы қалмайды қазағым онша. Өткеніне қапа болмайтын, болашағына нық сенімен қарайтын ел болай қардақ тағайын. Жанұяларымыздың шаңырағы шайқалмасын, отбасыларымыз берекелі болсын деп тілейміз.